қаңғыбас иттер қаптап барады. Ақбұлақ ықшам ауданының тұрғындары мектеп жанындағы бұралқы иттер баламызға шабуыл жасайма деп қорқады. Егер статистикаға сүйенсек, биылғы жарты жылдықтың өзінде қала бойынша мыңнан аса оқыс оқиға тіркелген. Ата-аналар, балаларымыз сабаққа барып қайтқанша жанымызды шүберекке түйіп отырамыз дейді. Аталған проблеманың мән-жайын анықтау үшін әріптесіміз Арнат Дүйсен қаңғыған иттер жүретін қауіпті аймаққа арнайы барып қайтты. Бұл нөмірі 181-ші мектептің қоршауы. Дәл менің артымда тұр. Балалар алаңында өздеріңіз көріп тұрғандай қараусыз қалған иттер алаңсыз ойнап жүр. Ал бүлдіршіндерді қауіп алмасына кім кепіл? Менің балам студент қой. Сол өзі бір рет қауамады, просто тістеп алған азғапты, қорықпайды дейді. Сол мен барып тасмен құрсам да кетпейді. Сол жүріп тұрады. Балабақшаға бару үшін де айналып өтеміз. Мына мектепті. Мектепке кіру үшін де бәрібір айналып өту керекпіз. Жүреді қаңғыбас иттер. Менің атым Ануар. Мен 1-ші класта оқимын. Иттер көп жүреді школдың қасында. Мен қорқам. Мектепке баратын балалар үшін алаңдайтын ата-аналар қаңғыбас иттердің саны күн суытса тағы да артып кете ме деп қорқып отыр. Қазірдің өзінде көшеде жүргендерге шабуылдаған көрінеді. Біздің түсірілім топ барған соң ғана қаңғыбас иттерді аулайтын арнайы мамандар шақырылды. Олардың айтуларынша осы ауданға бірнеше рет келіп, мектеп маңындағы иттерді ұстай алмай кеткен көрінеді. Бүгін таң атпастан екі бригада келіп, олардың мойнын арқан тақты. Алматы қаласы бойынша 2019 жылдың алғашқы жарты жылдығының өзінде қаңғыбас иттер қауіп алған мыңнан аса факті тіркелген. Мамандардың айтуынша, егер тұрғындар көшелерінен қандай да бір бұралқы иттерді байқаса, бірден 109-ға қоңырау соғуларға жеттейді. Ит аулағыштар өздігінен келіп көрінген итті тұсаулай алмайды дейді ветеринария бөліміндегілер. Егер ұсталған иттердің иелері табылып жатса, оларға бірінші ескерту жасалады, ал бұл оқиға қайталанса, жаза қатаң. Егер мұндай жағдай қайталанатын болса, ит немесе өзге де жануар иесіне айыппұл салынады. Бұл әкімшілік құқық бұзушылық болып есептеледі. Ит иесіне 10 айлық есептік көрсеткіш көлемінде айыппұл салынады. Білім ошағы маңындағы қараусыз қаңғырып жүрген бұралқы иттердің барлығы ұсталмағанымен, мамандар 1-2 күннің ішінде қаңғыбас иттерді түгелдей торға қамаймыз деп сендірді. Арнат Байсейітов, Рашид Шүкірәлиев, Мұрат Тайжан, Алматы телеарнасы.